Кыргыздык аксакал коньки теуп жүр. 70 жаштан аскан Кубаныш Күшенов бала кезден кыскы спортту сергеткен. Апта сайын немерелерин эртип муз айдынынан табылатын ол жаштарды сергек болууга үндөп жүр. Аягына коньки байлап желмен жарышкан аксакал тууралуу әріптесім Дархан Мектепбай айтсын. Куаныш аксакалдын кыймылы кәнеге спортшыдай ширак. Аягында конькин еркин ийгерип муз бетинде сенимди сырганайды. Айтуунча бул жерге жиі келип турады. Коньки тебуу маган таңсык эмес дейди өзү. Спортка бала кезинен жакын болуп өскөн. Сол кезде жаз кезимизде мына жакта Агын деген жер бар. Сонан мына жакта Сабынкөл деген көл бар бизде. Сол Сабынкөлгө дейин осы Ыргыздын ийриминде жүрүп жана коньки тебетибиз. Ол кездерде мындай мүмкүнчүлүк жок, коньки бирде бар, бирөөндө жок, ар түрлүү конькилер менен аягыбызды керизетикке болмаса байпакка сол байлап алып тебетибиз. Биз көргөн муз айдынын спорт мектебинин мамандары менен аул тургундары биригип дайындаган. Жалпы ауданда жыл сайын осындай арнайы орундар әзірленіп, коньки шаңгы тебүүгө жагдай жасалып келеди. Өйткени кыскы спорт түрүнө кызыгуучулар катар арткан. Кыскы спорт түрүнө мына шаңгы, коньки, хоккейге балдардын кызыгуучулары көп азыр. Осыған байланысты өзіміздің мына спорт мектебі ұжымы бірігіп мына мұз айдын үстінен жаңағыдай көлдің үстінен мұз аршып өзіміз осы қысқы спорт түрін дамыту бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Балдар күнделікті 5 уақыт кейде 6-шы демалыс күндерде келіп өз беттерінше сабақ жүріп жатыр. Өзіміздің жаттықтырушылар бар, осы жаққа бекітілген. Куаныш аксакалдын муз айдынан табылуу жаштарга үлгү. Кейіпкерімізге еріп мен де аяғыма коньки байладым. Құладым, қайта тұрдым. Көпшілікті сырттай бақылап тұрған Куаныш аксакал жаныма келіп кеңесін берді. Ол компьютер мен ұялы телефонға тәуелді бүгінгі жаштарды спортпен айналысуға шақырады. Жалпы бүкіл Қазақстан болсын, біздің Ырғыз өңірі болсын, жалпы осындай спортпен айналысып, қандай спорт түрі болса да, қай мезгілде болса да оның ешқандай зияны жоқ. Велосипедпен де болсын, басқа да түр түрмен жалпы айналысқан дұрыс. Сол кезде жақсы денсаулық болады, адам дамиды. Тек технологияға қарай алғаннан гөрі енді мына рухани жаңғыру деп атырмыз. Сол мына салауатты өмір сүруге біз бейімделуіміз керек. Соған мен сияқты менің құрбыларым бар, менің үлкені бар, кішісі бар, солардың бәрін шақырамын. Осындай келіп басқа жерде де басқа мүмкіншіліктер бар ғой, соған барып қатысып олар да осындай ұйымдастырсын деп ат салуға шақырамын. Наурыз айында 71-ге толатын Куаныш Күшенов жыл сайын әдетінен жаңылмай коньки тебуді мақсат еткен. Дархан Мектепбай, Дәурен Жолаев, Ақтөбе телеарнасы.